АКШ-тың 17 штаты Барак Обаманың әкімшілігіне қатысты сотқа шағым түсірді. Жаппай арыз беруге президенттің конгресс қолдауынсыз өткізген көші-қон реформасы себеп. Штаттар билігі Обаманы заңды бұзды деп айыптап, соттан президент жарлығына бөгет жасауды талап етті. Айта кетейік, қараша айында Барак Обама елде 5 миллионға жуық заңсыз келімсекті заңдастыруға қатысты құжатқа қол қойған болатын.